Сәлем, сәлем, достар, қал жағдайларыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен Students Book-тың 75-ші беті және Workbook-тың 47-ші беттерін талдайтын боламыз. Видео көріп бастамас болын, каналға тіркелмеген болсаңыздар, видеоның астында подписаться батырмасын басып тіркеліп алыңыздар, достар. Дайын болсаңыздар, бастайық. Exercise 1. Look at the questionnaire and read the report. What are Mehmet's answers to question 1 to 10 in the questionnaire? Мына берілген сауалнамаға қараймыз және мына берілген тілдік есепті оқимыз. Мехметтің мына сауалнамадағы 10 сұраққа жауабы қандай болады? Мына есепке қарай отырып, өзіміз жауабын жазуымыз керек екен. Сауалнаманың сұрақтарын оқып, жауап береміз енді. Where do you go to school? Сен қайда мектепке барасың? I go to school in Antalya, Түркия елінің Анталия қаласында мектепке барам. What's your native language? Сенің ана тілің қайсы? My native language is Turkish. Мен ана тілім түрік тілі. Do you speak or understand any other languages? Сен басқа тілді сөйлейсің ба, немесе түсінесің ба? I speak some German and English. Мен кішкене неміс тілі және ағылшын тілі сөйлеймін. How many hours a week do you study English at school and at home? Аптасына қанша сағат сен мектепте және үйде ағылшын тілін оқисың? I study 3 hours at school and 2 hours at home. Мен мектепте 3 сағат, үйде 2 сағат оқим. When you study, which 3 of these things do you like most? Сен оқыған кезде мына мыналардың қайсы үшеуін ұнатасың дейді. Listening, тыңдалым, reading, оқылым, speaking, айтылым, writing, жазылым, learning, vocabulary, жаңа сөзде жаттау, pronunciation, дұрыс оқу, айтылу, grammar, грамматика, homework, үй жұмысы, watching DVDs, DVD көру, және acting, жаңағы іс-әрекетпен жаңа көрсетіп беру, қайсы бірін жақсы көресің дейді ол. I like listening, learning vocabulary and watching DVDs деймін. Тыңдалымды, жаңа сөздер жаттағанды және DVD көргенді ұнатамын дейді. Which things don't you like? Жаңағылардың қайсысын ұнатпайсың дейді. I don't like speaking and acting. Мен айтылым және жаңағы іс-қимылмен көрсеткенді ұнатпаймын дейді. How often do you watch TV programs or DVDs in English at home? Жетіншісі, қаншалықты жиі сен ағылшынша үйде телебағдарламалар немесе DVD көресің дейді. I sometimes watch DVDs in English. Мен кейде ағылшынша DVD көрем дейді. How often do you listen to English music? Қаншалық жиі ағылшынша музыка тыңдайсың дейді. I never listen to English music. Мен ешқашан тыңдамаймын дейді. Do you think that your English is not very good? Okay, quite good, very good. Сенің ағылшының қандай деп ойлайсың дейді. Not very good, онша емес, okay. Болады, яғни орташа, quite good, жақсырақ, very good, өте жақсы. I think my English okay. Ол орташа деп ойлайтын. What do you want to improve? Сен нені жақсартқың келеді? I want to improve my speaking, pronunciation and writing. Ол өзінің айтылымын дұрыс айту, және жазылымын дұрыстағысы келеді екен. Жақсартқысы келеді екен. Келесі екінші to study the key phrases and rewrite them with your information. Change the words in green if necessary. Мына берілген кілттік фразаларды оқып, қарап шығамыз және олардағы жасылмен берілген сөздерді өзімізге сәйкестендіріп өзгертеміз. Керек жерінде. Егер сізде де тура солай болса, қалдыра бересіздер. His, her native language is Turkish. Оның ана тілі түрік тілі, біздікі қазақ, сондықтан қазақ деп жазасыздар. Екі, he, she does 2 hours of homework. Ол аптасын, ол 2 сағат үй жұмыс жасайды. Мен де тура солай қалдырдым 2 hours деп. He, she thinks that his, her English is okay. Ағылшын тілі орташа деп ойлайды. Мен мысал good деп алдым, жақсы деп алдым. Okay сөзінің орнына good жазасыздар сонда. He, she wants to improve his, her listening. Тыңдалымын жақсартқысы келеткен, мен тыңдалым және айтылым, listening and speaking деп айттым. Келесі үшінші to complete the rules and find examples in the text and in the questionnaire. Мына ережелер тоқтырып, одан кейін мәтін, жаңа есеп, тілдік есеп және сауалнамадан мысалдар табады екеміз. Use capital letters at the beginning of a sentence with... Үлкен әріппен сөйлемнің басында қашан бастаймыз? Жаңа үлкен әріппен сөйлемнің басында бастаймыз. Немесе with names, аттармен, countries, елдер, nationalities, ұлттар, and languages, тілдерді үлкен әріппен жазады екеміз. Use commas in, өтірді қашан қолданамыз, in pauses, пауза жасайтын кезде, and for lists, және тізім айтқан кезде, мысалы маған алма,
алма, банан, ананас ұнайды деген кезде әрқайсына арасына үтір қойып шығамыз, е? Use a full stop at the end of a нүктені қашан қоямыз сөйлемнің соңында. Of a sentence болады, бесіншісі. Use a question mark at the end of a question болады, е? Сұрақ белгісін сұрауыл сөйлемнің соңында қоямыз. Және бұл ережелерге мысал мәтіннен және сауалнамадан алынған мысалылар осылар екен, өздеріңіз қарап шықсаңыздар болады. Келесі төртінші жаттығу, activate follow the steps in the writing guide. Енді бізде тура жаңағындай мехметтігінде тілдік есеп жазады екенбіз. Өз сыныбыңыздан біреуді таңдап сол туралы жазып шықсаңыздар болады. Иә, жаңағы сауалнамаға жауабыңызды ойлай отырып, сол сұрақтарға жауап ойлай отырып жазсаңыздар болады, иә. Мысалы, мен Аружан деп бір қызды алдым. Мысал ретінде, Аружан studies at school in Almaty, Kazakhstan. Her native language is Kazakh, but she also speaks Russian and some English. At school, Аружан studies 3 hours of English a week and 1 hour of homework. Иә, аударып беріп жіберейін. Аружан Алматыда, Қазақстан елінің Алматы қаласында мектепте оқиды. Оның ана тілі қазақ тілі, бірақ ол сондай-ақ орыс тілі және кішкене ағылшын тілі сөйлейді. Мектепте Аружан 3 сағат ағылшын тілі аптасына оқиды және 1 сағат үй жұмыс жасайды. She likes speaking, learning vocabulary, but she doesn't like writing. Ол айтылым жаңа сөздер жаттағанды ұнатады, бірақ ол жазылымды ұнатпайды. She sometimes watches videos in English and listens to English pop music. Ол кейде ағылшынша видеолар көреді және ағылшынша поп музыка тыңдайды. She thinks that her English is good, but she wants to be fluent speaker. Ол ағылшын тілі жақсы деп ойлайды, бірақ ол жақсы жылдам сөйлейтін сөйлегісі келеді. She wants to meet a pen friend one day. Ол бір күні жаңағы дос тапқысы келеді, иә. Келесі енді workbook-тың тапсырмаларына көшеміз. Exercise 1. Rewrite the sentences using capital letters. Мына сөйлемдерді керек жерінде үлкенмен жазып, сөйлемдерді дұрыстап шығуымыз керек, иә. Қашан үлкенмен жазылатын? Біз сіздермен жаңа Students Book-тағы ереже бойынша өттік. Сөйлемнің басында ұлттар, тілдер, және аттар және елдердің аттарын алдында үлкенмен жазылады, иә, сол сөздер үлкенмен жазылады. Сонда бұл сөйлемдер осылай үлкенмен жазып шығуларыңыз керек. Осы сөздер сөйлемдерде үлкенмен жазылады. Келесі екінші жаттығуды келесі де жасайтын боламыз. Үшінші жаттығуды қазір жасайық. Look at the notes and complete the article. Мына берілген қысқа таблицаға қарай отырып, мына берілген мәтінді толықтырып шығуымыз керек екен. Famous speakers of different languages, иә, ағылшын тілін әртүрлі тілдердің танымал жаңа сөйлеушілер, сол тілде қолданушылар. Біріншісі, her native language is English and she lives in Scotland. She is famous for her writing in English, but also speaks other languages. She speaks some Spanish and Portuguese. She always speaks excellent French. Her vocabulary and pronunciation are very good. Some of her family are from France, including her great-grandfathers. She sometimes visits the capital, Paris. Деп осылай толықтыруымыз керек екен. Келесі екінші жаттығу, rewrite the sentences using commas, full stops and capital letters. Мына сөйлемдерді керек жерінде үлкен әріппен үтір қойып, немесе нүкте қойып сөйлемді дұрыстап жазып шығуымыз керек екен. Қай сөздер үлкенмен жазылады, қай сөз қай жерде үтір қойылады, қай жерде нүкте қойылады, соны біз жаңа сіздермен өткен болатынбыз. Сол бойынша осылай сөйлемдерді өзгертіп шығуларыңыз қажет екен. Келесі төртінші, to look at the notes and write a short article about Sanjar Madiev. Енді мына жерде таблицаға қарай отырып, өзіміз Sanjar Madiev туралы қысқа жаңағы мәтін жазуымыз керек екен. Жаңа біз оқыған үшінші жаттығуда оқыған мәтін сияқты жазып шығамыз. People in Kazakhstan watch Sanjar Madiev in films. His native language is Kazakh and he lives in Kazakhstan. He's famous for studying at the New York Film Academy. He speaks a lot of languages, Russian, English, French and German. All his family are from Kazakhstan. He occasionally travels abroad. Деген сияқты осылай мысал ретінде жаздым. Сіздер де өздеріңіздің қалағандарыңыз бойынша өзгертіп өздеріңіздің идеяларыңызды қоссаңыздар болады. Осымен біздің бүгінгі тапсырмалар аяқталды. Пайдалы болса лайк пен комментарий ұмытпаймыз, достар. Келесі жолдар кездескенше. See you next time. Bye-bye.